осы елімен ежелгі сақ дәуірінен бергі тарихи байланыс бүгінде дипломатиялық қарым-қатынасқа айналған. Тәуелсіздік алғалы бері Иран Ислам Республикасымен ресми байланысқа биыл 25 жыл толды. 6000-дай қандастарымыз тұрып жатқан Иран елінің мәдениеті, екі ел арасындағы тірлікті біз осы сапарымызда пайымдап көрдік. Бұл 500 мың тұрғыны бар Горган қаласы, оның 6 мыңға жуығы біздің қандас. 1930 жылдары Каспий теңізі арқылы жер аударып, Иранның солтүстік аймағына қоныстанған қазақ ағайын дәл осы жерден құт береке тапты. Горган қаласы Гүлістан провинциясының бас қаласы. Голощекин қыспағынан қашқан ата-бабаларымыз түркмен жері Каспий теңізі арқылы Иранның осы жеріне қоныс тепкен. Түркмендерден көрген тепкіден кейін ирандықтар қазақ жұртын жылы қабақпен қарсы алыпты. Бастапқыда бөтен елді жерсін алмай талай қазақ қырылып, әйелдері құрсақ көтере алмаған. Малды алды. Өзіп тастап қашты. Қорқып қалай қорқып. Күші жел болып 5-6 қай қалды. Ол кездері жалғас табынай қария небәрі 12 жаста болыпты. Бүгінде жасы 100-ден асса да кешегі күнтізбектеліп әлі көз алдында. 1929 жылы Ақшоқы таудан түсіп, Каспий теңізін жағалай жүріп, түркмен асып, Иран жеріне қоныстаған. Бүгін жетіп отқан күніміз со ата-бабаның со жұмыс жасаған со деген қиыншылық шеккен со біздің қолымызға келіп отқан. Аз қазақпыз, онда да жаңа шашылыпты енді. Шашылғанменен бәлкім жаңағыдай Алла тағаланың несі болсын, ол деген ана жақта қалғанда бәлкім өліп қалатын болсын. Енді бүгін біздің қазақ жақсы. Әлем бойынша былай 3 миллион қазақ қой енді шашылған. Бұланша жиналған жақсы қой. Мұндағы қазақтардың басым көбі Гүлістан провинциясына қарасты солтүстік қазақ ауылында тұрады. Қазақ ауылының тағы бір тұрғыны Абдулсаттар қажы еліміз тәуелсіздік алғанда қандастарымыздың қалай қуанғанын айтып, көз жасына ерік берді. Сүтті ұйыған талай қазақ ауылы аштықтан қырылып қалғаны жан жаққа шашырады. Теперіш көрген әр қазақ үшін тәуелсіздіктің қадірі зор. Қазақстан тәуелсіздігін жариялағаны мен ойланамын, диаспора қазағын жыламаған жоқ, санасы ояу. Мен зиялымын, елімді ойланам деген әр бір қазақ шетелде жүргенде жылады көзі жасалып қуаныштан. Себебі тәуелсіздік өте қасиетті киелігім. Тәуелсіздік алғалы Ираннан 20 мыңдай қазақ ел оралған. Қазір мұндағы қандастарымыздың саны бүгінде 6 мыңдай. Жастары білімді, әрқайсысы өз алдына кәсіпкер, жоғарғы оқу орнында оқытушы, енді біреулері мемлекеттік қызметте. Дегенмен өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол деген қағида әр қазақтың санасында. Кейде өздері бас қосқанда туған елге деген сағынышын осылайша әнмен басады. Иранның солтүстік аймағымен біздің Ақтөбе, Атырау, Ақтау, Қызылорда және оңтүстік Қазақстан облыстарымен сауда-саттық, экономикалық байланыс зор екен. Мәселен, 2014 жылы ашылған Қазақстан, Түркменстан және Иран елдері арасындағы темір жолы магистралі арқылы Қазақстаннан жүк тасымалданады. Ал Амирабад портындағы Қазақстан салған терминалға елімізден астық экспортталады. Сонымен қатар ауыл шаруашылық, құрылыс және өндіріс салаларында ортақ жобалар бар. Маңғыстау облысында салынып жатқан қазір үлкен әрі кешенді жоба бұл жылыжай және де сол жылдайдың қасынан ауылшар өнімдер қайта өңдеу, ресейге экспортқа шығару. Жалпы құны бұл 154 миллион долларға жуық ақшаны құрайды. Екі облыстың жеке кәсіпкерлерімен бірлесіп отырып, тауық фирмалар, фабрикаларын салу туралы жобаларға қол қойды. Жалпы сомасы енді теңгемен айтқанда 900-800 миллион теңге. Екі ел арасындағы тауар айналымы 2008 жылы 2,1 миллиард долларға жеткен. Одан бері Иранға салған санкция салдарынан сауда-саттық сәл бәсеңдеп қалды. Бірақ былтыр екі елдің мемлекет басшыларының өзара ресми сапарлары арадағы экономикалық байланысқа қан жүгірткендей болды. در یک سال گذشته مشاهده تحرک در روابط ایرانның сыртқы саясатында Қазақстан көрші мұсылман ел ретінде орын алады. Жалпы Қазақстан өзінің саясатымен аймақта бейбітшілік пен тыныштықтың орнауына зор үлес қосуда. Иран оны қолдайды. Экономикалық ынтымақтастық өте жақсы дамыған, тек сауда айналымымен шектелмей, тау-кен, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, транспорт саласы бойынша инвестициялық жобалар бар. Иран Қазақстанның аумағын Ресей мен Қытайға барар жолдың бірі деп таныса, соған байланысты транспорт саласы өте жақсы дамуы үстінде. Қазақстан Иранда еркін теңіз жолдарына шығу жолы ретінде.
ретінде қарастырады. Көрші Иран елі тек экономикалық тұрғыдан емес, танымдық тұрғыда талайдың қызығушылығын тудырары анық. ЮНЕСКО-ның әлемдік мұра тізімінде Иранның 21 нысаны бар. Мәдениеті мен тарихы, өркениеттің тамыры тереңге бойлаған ел ретінде әлемде 3-ші орынға шыққан. Біздің сапарымыз енді Иранның оңтүстік аймағына қарай жалғасты. Тегераннан 1000 шаршы метрдей қашықтықта жатқан Шираздың кіреберісінде Құран қақпасы орналасқан. Жұмақ мекеніне хош келдіңіздер дегендей, Шираз Шығыстың әйгілі шайырлары, парсы әдебиетінің жауһарлары дүниеге келген қасиетті жер. Фарс облысының орталығы, Ирандағы 6-шы ірі қала. Тарихи ескерткіштерінің көптігі сондай, әлем Иран десе Ширазды елестетеді. In Shiraz, we visited. Шираз қаласын бұрын көп естуші едім. Енді міне Ширазды аралап рахаттанып жүрмін. Мұндағы бақ, ұлы ақындардың кесенесі, тарихи орындар өте керемет. Бұл көне парсылар мекені, бірақ соны бүгінге дейін сақтай алған ирандықтарға құрметім зор. Біз алдымен ұлы парсы ақыны Сағди Ширазидің кесенесіне бардық. Мұндағы әр қабырғада ақынның өлеңдері тізбектеліп жазылған. Танымал Гүлістан жинағынан үзінді кесене төрінде. Ақынның өлеңдерін оқып, арқалана түсетіндер де жоқ емес. Бұл ақын Бекзат Әли Асқар. Өзін Сағдидің баласымын деп санайды. Өйткені түсіне Сағди Ширази кіріп аян береді екен. Сол күні ол ақынның кесенесіне келіп бірден өлең жаза бастайды. Суырып салма ақын бізге де жыр жолдарын арнады. Шираздың келесі тумасы шығыс әдебиетінің жауһары Хафиз. Ислам өркениетіне көп әсер еткен ақынның шын аты Ходжи Шамсуддин Мухаммад. Бала кезінен Құранды жатқа оқыған. Жалпы парсылар біздегідей кесене басына дұға арнамайды, тек ұлылардың рухына бас иіп өлеңдерін оқиды екен. Шәкәрім аудармасынан алсақ, егер сүйікті ол бала көңілімді алса мен үшін, Самарқан мен Бұқара, бердім қара мен үшін деп жырлаған Хафиздің лирикалық өлеңдері парсы әдебиетінде өзгеріс әкеліп, шығыс батыс елдеріне де кең тараған. Неміс ақыны Гетенің өзі ұлы Хафиз сөз шеберлігінің дарасы деп атаған. Фет Пушкин жоғары бағалап, ұлы Абай қадір тұтқан. Хафиз туындылары махаббатқа толы әуезді әлем. Шираз ақындардың даласы, ауа райы керемет, гүлзар мекен. Хафиз, Саади сияқты орта ғасырлардағы дарын иелерінің туған жері. Қазір мұнай және электронды өнеркәсіп орталығы және туристік орын. Шираз Құранда айтылған жұмақты мекен. Ширазға 1760 жылдары Кәрім хан тұсында бас қала мәртебесі беріліпті. Хан өзіне кәдімгі батпақ кірпіштен қамал салады. Қамалдың биіктігі ешбір жаудың оғы жетпейтіндей болған. Қамалдан баққа бару үшін Кәрім хан мынадай көпір салады. 18-ші ғасырдан бері тарихи көпір әлі күнге дейін тұрғындардың пайдасына жарап тұр. Көпірдің мықтылығы сондай, 250 жылдай уақыт өтсе де әлі күнге дейін көпір халыққа қызмет етіп тұр. Қазір қаланы орталықпен байланыстырып тұрғанда осы көпір. Мысалы, мен қала орталығынан Иран бағына осы көпір арқылы өтемін. Біз тек ертегілерден естіп өскен Иран бағы Шираздың ең әдемі әрі жұмақты мекені. Иран бағына кіргенде шынында да ертегі әлеміне енгендей боласыз. Мұнда бір-біріне ұқсамайтын, биіктігі 36 метрге дейін жететін сауыр ағаштар мен ең керемет гүлдер отырғызылған. Іргетасы ирханиттер дәуірінен салынған бақ кейіннен екі шебер сәулетшінің қолымен қайта жөнделіпті. Шамамен 100 жыл бұрын салынған мына ғимараттағы тақташаларда Хафиздің өлеңдері, Құран Кәрімнен үзінді және Фердаусидің дастандары жазылған. Ал мынау тарихи орын Парсы империясының астанасы. 4-5 ғасырдағы Ахменидтердің бас қаласы болған әйгілі Персеполис. Көне қала Шираздан 60 шаршы метрдей қашықтықта орналасқан. اینجا قنیترین شهر زیر آفتابه که در چند کیلومتری Ахменидтердің астанасы бірнеше қалаларда болды. Қысқы және жазғы астаналар болды. Шуш, Хикнакамме, Персеполис қалаларында тоқтаған. Солардың арасында тарихи деректерді осы Персеполистен көбірек көре аламыз. Персеполистің жалпы ауданы 125 мың шаршы метр. Өзі биікте орналасқан қалада ресми сарайлар, шағын үйлер, шах қазынасының сарайы мен қорғаныс бекіністеріне дейін сақталған. Осыдан 2500 жыл бұрын дәл осы жерде Ахменидтер династиясының астанасы болған. Мәселен, мына отырған сарайда Дария патшаның отбасы тұрса, ал мына жерде оған келген құрметті қонақтарға сый құрмет көрсетілген.
200 жылдан астам билігі жүрген Ахеменидтер империясын біздің дәуірімізге дейін 330 жылы Ескендір Зұлқарнайын құлатады. Патша сарайын тонап, өртеп, Дариуштың анасын, әйелін және балаларын тұтқынға алған. Тек патшаның өзін қолға түсіре алмапты. Тарихшылардың айтуынша, Македония әскерлері Персеполь қаласын отқа орағаны сондай, қақпадағы арыстан бейнесі салынған алтынның өзі судай аққан. Қазір алтыны еріген арыстан бейнесі тас күйінде өткен күннен хабар беріп тұр. Ал қала ішіндегі қабырғаларға салынған суреттер сақ дәуірінен сыр шертеді. Мен сәлем арыз етемін қызмет шума ва бинендеген шума. Өзіңіз білетіндей, Қазақстан-Иран арасындағы дипломатиялық байланысқа 25 жыл толып отыр. Алайда тарихи байланыстарымыз одан терең. Иранда Ахменидтер дәуірінде билікте Кир мен Дари кезінде Қазақстанның оңтүстігінде сақтар тайпасы өмір сүрген болатын. Сақтардың ең бір ерекшелігі олардың бас киімінде еді. Сіз олардың бас киімін Персеполистен көре аласыз. Ондағы бейнелерден сақтардың Наурыз кезінде Дариушқа сый берген суретін көрген боларсыз. Сондықтан да бұл барлығымызға Наурыз ортақ мереке болғанын дәлелдейді. Ол кезде падишахтар бір-біріне сый берген екен. Сол себепті де екі ел арасындағы байланыстар туралы көбірек деректерді батыс, грек және Армения тарихшылары көп жазған. Иран тарихында Тұранның, түркілердің орны ерекше. Мәселен, 11-ші ғасырда түріктер селжүктер мемлекетін құрса, 13-ші ғасырда Иранды 100 жылдан астам жалайырлар билегенінде айта кеткен жөн. Екі ұлыс жарым әлемді дәргейіне келтірген замандарда жалайыр шығыста Қытай Шүржен тарабына жайылып, батыста Жоша Шағатай ұлыстарына кеңінен таралады. Әсіресе Құлағу билігіндегі Иран жұртында айрықша ықпалға ие болыпты. Кейінірек империяның ыдырау кезінде жалайыр әулеті байтақ Бағдатты алып, терістік Ирак, Күрдістан мен Әзірбайжан шегінде дербес жаңа бір ұлыс құрады. 1336-1432 жылдар Мұхтар Мағауин, Шыңғыс хан. Кітабы тарихи дәрі ва хәме бі фарси іс. Орта Азияға келген ислам діні Арабиядан Иранға келді бірінші. Олардың мәдениетіне сіңіп Қазақстанға кейін келді. Исламның бір бағыты суфизм. Шейх Бұхара Хамидами Бұхара қаласында суфизм мектебін ашқан болатын. Ол өзі ирандық, сол кісінің шәкірттерінің бірі Қожа Ахмет Яссауи Шейх Юсуфтың шәкірті. Өзінің ұстазына ислам дінін насихаттауға рұқсат алған Қожа Ахмет Яссы қаласына келіп, халыққа осы дінді насихаттаған. Яғни Қожа Ахмет Яссауи Қазақстан мен Иран халқына ортақ, оны ирандықтар ұлы тұлға ретінде құрмет тұтады. Әмір Темір Ахмет Яссауи кесенесін Иран сәулетшісіне салдырған. Біз қазір Иранның ең әсем туристік орындарының бірі Исфахан қаласындамыз. Бұл 15-16 ғасырда Сефевидтер империясының астанасы болған. Қаладағы ең әсем сәулет өнер, сәулет ғимараттарын кезінде Сефевидтер империясының негізін қалаушы Абас Шах салдырыпты. Мәселен, мына Имам Хомейни алаңы 15-ші ғасырда Нахши Джафар деп аталған. Яғни қазақша аударғанда әлемнің картасы. Үлкендігі жағынан бұл екінші орында алады. Осында өткен түрлі мерекелік шараларды Абас Шах кезінде мына отырған Али Ғапур сарайынан тамашалаған. Аббас Шах Үндістан мен Еуропа арасындағы сауда-саттықты дамытты. Дәл осы кезде парсы шеберлері, керамика және бейнелеу өнері кеңінен танылды. Шығыс базары деген атпен әлемге тарады. Аббас Шах кезінде, яғни 16-17 ғасырда парсы елі ұлы державаға айналған. Here is Naqshi Jahan Square. Бұрын Нақшы Жахан деп аталған Имам Хамини алаңы. Мұнда Имам Хамини мешті, Шейх Латфолла мешті, Әли Ғапфур ғимараты мен базар сияқты құнды тарихи ескерткіштер бар. Бұлар Исфаханндағы ең маңызды кешендер. Біз тұрған алаң Исфаханның ежелгі ескерткіштерінің негізгі орталығы деуге болады. Тарихы терең Исфахан қаласында 6000-дай құнды ескерткіш бар. Олардың кейбірі ЮНЕСКО-ның мәдени мұрасы саналады. Ал әйгілі шығыс базарында әлі күнге дейін не бір қолөнер туындыларынан көз сүрінеді. Бабаларымыз талай бүкіл Мысырға қазір басынан Бағдатты ойын Бағдат біздің. Кезінде ертегімізге айналған. Осына Шам, жаңағы Сирия. Осы сияқты құдіреттерге барып оқыды ғой біздің бабаларымыз. Сонда тұрақтады, бүкіл әлемге атағы шықты. Сонда біздің көп бабаларымыз бұны сонда Исфахан арқылы жүрген. Сондықтан болар жалпы тілімізде парсы тілінен енген сөздің саны 3000-да екен. Ерте замандарда қалыптасқан Ұлы Жібек жолы бойындағы сауда-сатты қатынас бүгінде ресми экономикалық байланысқа ұласты. Айналасы тынымсыз Иран елі үшін ақылды көрші төрің, ақымақ көрші көрің деген сөздің мәні зор. Мен журналистпін. Алматыда Иранның алтылықпен ядролық келіссөздер кезінде Қазақстанда болған.
біздің елге санкция салғанда Қазақстан көмек қолын созды. Алтылық пен Амраға келуге шақырды. Аула Сібірдің ауасы да бірдей емес пе? Екі елдің экономикасы жақсы болса, халықтың да жағдайы жақсы ғой. Сондықтан біз қазақ жұртын ағайын деп есептейміз. Қазақстан خوب به خاطر اینکه توی فرهنگ‌های ما با هم مشترکیم خیلی خوبه. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев біздің елге келгенде Иран халқы оны жылы шыраймен қарсы алды. Бірталай бизнес жобаларына жол ашылды. Олар жоғары жақта келісімдерге қол қойып жатқанда, халық Қазақстанмен байланыстың одан әрі жақындай түсетініне қуанып жатты. Біз қазір Тегеран орталығындағы азаттық алаңындамыз. Бұл алаң Иран Ислам Республикасының символы іспеттес. Өйткені 1979 жылы ақпан айында Иран Ислам Республикасының негізін қалаушы ең алғашқы көсем имам Хомейниді халқы дәл осы алаңда күтіп алған болатын. 1979 жылғы Ислам революциясына дейін Иран шах құзырында болды. Алайда шах айналасындағылардың молшылықта, тұрғындардың кедей өмір сүруі, ислам құндылықтарын қадірлемеу, Иранның еуропалануы, ашық түрдегі проамерикандық саясат халықтың наразылығын тудырды. 78 жылы басталған революция Реза Пехлави шах билігін құлатты. 1979 жылы Иран Ислам Республикасы жарияланып, билікке Аятолла Хомейни келді. Табиғи ресурстарға бай Иран бүгінде азат, ұлттық мәдениеті мен ислам дінін басты құндылық қайнал алдырған мемлекет, ал халқы қонақжайлығымен ерекше. Иран тұран дейтін бұл тарихта өзі бір құстың қос қанатындай татар дамыған кейде. Адам баласы ағайынды адамдарды бірде табыс бірде шатасып атады ғой. Сонда да тарихын басынан кешкен Иран дейтін тарихы өте терең, өте бай, сосын жалпы өзі өте іргелі мемлекет. Маған Нұрекен айтты, бізге мынау өзің білесің, бізде теңіз жоқ, сырт елге шығатын қатынас жолы жоқ. Сондықтан бірден бір төте жол бізге тиімді жолдың бірі, бүкіл әлемге шығатын жолдың бірі осы Иран. Осыдан 25 жыл бұрын екі ел арасында дипломатиялық қатынас орнағанда сол кездегі Иран президенті Али Акбар Хашеми Рафсанджани Қазақстан елшісіне ыстық ықыласын жеткізген. Сол ықылас әлі күнге дейін екі ел арасында сақталған. Қазақстанның тұрақты саясаты жалпы аймақтық және халықаралық мәселелерді шешуде зор үлес қосады. Осы бағыттар бойынша Қазақстан мен Иранның ортақ ұстанымдары көрініс табады. Иранның ядролық келіссөздеріне байланысты Алтылық пен Алматыда екі раунд өтті. Сирия мәселесіне арналған келіссөздер өтуде. Осының барлығы Иранның Қазақстанға сенімін білдіреді. Иран Қазақстанның әлемде тек бейбіт орнатушы ел ретінде таниды. Ядролық мәселе бойынша Иран мен Қазақстанның ұстанымдары бір. Иә, аула Сібірдің ауасы бір. Көршінің жағдайы жақсы болса, бізге де жаман болмас. Сауда-саттық дамып, өзара барыс-келіс күшейсе, елдің экономикалық жағдайына да жақсы. Ал Каспийдің арғы бетіндегі қандастарымызды Иран елі көршілер арасындағы көпір санайды. Бұл да тату саясаттың белгісі.